Армысыздар, құрметті көрермендер. Сәлеметсіздер ме, қадірменді біздің ардагерлеріміз және бүгінгі келелі кездесуге жиналған қауым. Бүгін Ертістің баян өңірінде рухани жаңғыру кеңістігінде Қазақ телевизиясының 60 жылдық мерейтойының алғашқы басамасы басталып кетті. Себебі өздеріңізге белгілі, мына бүгінгі залда отырған жалпы көрермендерге де кішкене тарихтың арт жағынан былай біз хабар бергіміз келіп отыр. 1958 жылы жалпы Қазақ даласында Қазақ телевизиясының тарихы басталған екен. Сол кезде Алматыда алғашқы хабар 8 наурызда біздің қазақ қыздар келіншектерін, әжелерін, аналарын құрметтеген мерекелік хабар жүргізген екен. Бұл да кешегі бір шежіре. Осы деңгейде біздің Ертістің баян өңірінің де Қазақ телевизиясының қосқан үлесі зор. Ендіше бүгін біз телевизияның кешегісі және бүгінгісі деген жүйеде хабарымызды бастаймыз. Әрбір үйдің төрінде тұрған көгілдір экран арқылы қалын көрерменің күнделікті сырласы мен сыйласы болған отандық телевидение Қазақстан ұлттық арнасына 60 жыл толып отыр. Осыған байланысты бүгінгі кездесуге Павлодар облыстық телеарнасында көп жылдар қызмет атқарып, қоғамдағы талай түйткілді мәселелерге қалам тартып, елімізге танымал болған ардагерлерімізді шақырып отырмыз. Бүгін ортамызда ғалым ретінде еңбек етіп жүрген Бижанов Жұмасейіт Қоғабай ағамыз отыр. Қошеметтеп қарсы алайық. Алматы жоғары партия мектебін бітірген, еңбек жолын кәдімгідей ауылдан, ауыл газетінде тілші, редактор болып қызмет жасаған. Бүгін енді осы Кереку баян өңірін телевизия арнасында көптеген хабарлар жүргізді. Қазір менің бүкіл жаңалықтарын жасаған еңбектерін айтпай-ақ қояйын, өзіне сөз берейік деп отырмыз. Ең басты бізге жолымыз болғаны осы Сұлтанмахмұт Торайғыров атындағы Павлодар мемлекеттік университетінде тележурналистика пәнінен сабақ беретін үлкен есімді ұлықты ұстазымыз. Біз соған қатты қуанамыз. Павлодар телевизиясы кезінде бүкіл республикада 5 алдын қатарлы телевизияның қатарында жүрді. Оған басты себеп не деген сауал туы мүмкін. Оған басты себеп жалпы Қазақстан телеканалы, Қазақстан телевизиясы өзінің алғашқы құрылған кезеңінен бастап облыстарға көңіл бөліп, облыстық телевизияның хабарларына сараптама жасап, нұсқау беріп, әдістемелік көмектер көрсетуді бірінші қолға алған болатын. Соған байланысты осы телевизияның ішінде теледидар және радио жергілікті бас редакциясы, яғни редакция жұмыс істеді. Олар біздің мысалы міне ол кезде мынадай микрофонный папка деген болатын, шапан дейміз біз оны қазақша, шапанын кигізіп эфирге дайындап мына жерге жауапты бас редактор қол қояды. Ал енді осының бәрі қалай дүниеге келді? Осының бәрі мысалы ол кезде бізде бір ғана машинистка, оның барлығы міне 30 минут хабар болатын болса, мынаның бәрін мен архивімде сақтағам өзім. Қандай тарихи шежіре дүние. Қолмен жазған. Орда жиырма бірді түнімен отырып қолмен жазып, таңертең тапсырып, командировкаға кетіп, хабар дайындауға. Толас жоқ. Өйткені хабарлар мысалы жоспар бойынша екі апталық болады. Бірінші аптада дайындалу, жаңа сценарий тапсыру, келесі аптада съемкаға барып монтаждау деген сияқты. Телеканалының бір ерекшелігі сол кезде мысалы неге жұмысқа қабылдауда қабілетті адамдарды таңдай білді. Солардың ішінде менің айтайын дегенім Шалахмет Ғаділбек Мияшұлы деген азамат болды. Ол инженер мамандығы. Бірақ телевизияға шақырғаннан кейін редактор, аға редактор, бас редактор, телевизия орынбасары төрағасы болды. Одан кейін тұңғыш президенттің баспасөз хатшысы болды. Москвада ашылған Мир телерадиокомпаниясының бірінші төрағасы болды. Оның ойы, оның мақсаты хабар жүргізу. Өзі орысша бітірген, бірақ ұлттық сананы енгізу, ұлттық сананы ұмытпау. Сол сияқты кезінде сыншы, әдебиетші, ғалым
Сағат Әшімбаевтың мысалы парызбен деген қарызын біз әлінгі дейін ұмытқан жоқ. Оны біз ғана емес, бүкіл қазақ елі ұмытқан жоқ. Мысалы парызбен қарызы кімнің Шалахметтің операция рейтін мұны біздің екі басызда ГРЕС алғашқы салынған кезде Москваның энергетика министрлері келіп айлап жұмыс істеп жатады. Солардың мына темір орышылардың энергетиктердің көміршілерін бірлігі деген тақырыпта Москваға хабар жібереді. Ал енді парыз бен қарызда, мысалы біздің қазақтың ұлттық санасы қалай болып жатыр, парызымыз не біздің, неменеге қарыз болып жатырмыз деген сияқты тақырыптар мынау кітапта журналист шығармашылығы жаңа инновациялық технологияны оқу құралында осы екі азаматтың жұмыстарын ғылыми талдау жасап жаздым. Сонда көрсетілген әлеуетті интеллект алғашқы мәселені бастағанда қандай интеллект әсер етті, әрекетті интеллект, актуалды интеллект, жүрегі дарыған интеллект деген сияқты осындай бағдарлар бізді жақсы жұмыс істеуге жетеледі. Павлодар облыстық радиосында редактор, бас редактор, директор, телевидениеде бас редактор, Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері, Қазақстанның құрметті журналисі, облысқа сіңірген еңбегі үшін белгілерімен құрметті журналист орденінің иегері Ғалия Құсайынқызы Балтабай апайымыз отыр тамаша. Ол енді апай өзіңізге бір ауыз сөз. Біздің кезімізде республикалық телеарнаға жұма сайын біз хабар жіберіп тұрдық. Содан бастасам дейін, жұма сайын. Милан өкіне өткенде бір архивтерімді қарап отырсам, Қазақстан эфирі деген газет болды, республикадан шығатын. Сондағы программалар жинап отырыппын. Радиоға шыққан материалдарымды бір белгілеп қойыппын, телевидениеге шыққан. Жұма сайын Екібастұз Меридиан деген хабарым өтіпті. Содан кейін мына Шалахметов келіп, бізге бір сондай бір ой тастап кетті ғой шында да. Одан кейін Мананбаев істеді ол жерде, Жеңіс ағаларын, Екібастұзды мәселелерін көп көтерді. Содан кейін мен де жұмас етке болмаймын ғой, қазақ тілінде бізде Екібастұздан хабар жасауымыз керек қой. Мені жіберіңізші сол Екібастұзға деп өзім сұранып, кішкентай балаларым бар, үй-күйі жоқ, сол жаққа барып жұмыс істедім. Сонда біз неге бұл осындай бізді, осындай неге үйретті бізді? Ұлттық сана деп айтты қой, ұлттық санаға үйреткен жаңағы Ғаділбек Шалахметов. Мен алғаш Хамит Хасеновтың кезінде келдім осы телевидениеға. Әлеуметтік зерттеу бөлімі болды. Телевидениеда, радионда басқаратын. Сол кезде Алматыда, Алматыдан бастадым ғой енді қызметімді. Сол кезде осы мына Сағат Әшімбаевтарды, Шерхан Мұртаза ағаларымыздың, солардың бастаған бастамаларын көріп, мен мына жаққа облысқа келгенде, соларды көрсетейік, солардай болайықшы деп ұлттық мәселеге қарай көп көңіл бөлдім. Енді ол кезде партияның кезі ғой, көп хабарларға қол қойылмайды, эфирден өтпейді. Сол кездерде мын жерден жібермеген хабарларды мен ана жаққа жіберемін ғой, ұрлап отырып жіберемін. Ана режиссер бар, Үмітжан Садуова деген, осы Зәру бар. Әлгілермен келсем, мүмкін ол дұрыс емес шығар, сол кезде бастықтың үстінен арман қарай алып кетіп, анандай хабарлады. Сол арқылы міне қазақтың театры туралы хабарымыз өтті. Қазақтың мектептері туралы, совет үкіметінің кезінде айтуға болмайды, жетім қарттар, жетім балалар хабарлары. Міне сол мәселелерді солай көрсеттік. Жаңағы Сағат Әшімбаевтың қарызы мен парызы бізге ой тастады ғой шын мәнісінде. Бірақ дегенменен де мен таңғалам қазір ойлап отырсам, осы Жұмасейіт ағамызды сол кезде бір қарсы ғалеке, сіз неге осылай істедіңіз деп маған бір ауыз сөз айтпады. Сонда ар жағында ойлаймын, бұл кісі енді партийный ғой, коммунист қой, енді партия ұйымын басқарып отыр. Себебі айтпайды, ар жағында ұнатып отыр ғой деп ойлаймын мен қазір. Ұлтжанды адам ғой, ар жағы ұлтжанды. Ар жағында ұлтжандылық болды ғой деп ойлаймын. Бірақ дегенменен енді артық кеткен жерлерім болған шығар қазір сіздердің алдарыңызда. Сізден енді бір кешірім өтінемін. Бірақ дегенменен соның өзінің бір нәтижесі болды ғой деп ойлаймын. Соның арқасында қаншама ауру балалардың ауруханасы ашылды, сол көтерген мәселелеріміз туралы. Енді мына жерде менің айтайын деп отырғаным, мына Павлодарға келгенде Хамза Тоқпановаға мен жұмыс істедім. Қандай мәдениетті кісі болатын, керемет. Нағима Баядилова деген диктор болды, экранның жұлдызы, сол кісілермен жұмыс істедік. Соларды көріп, қызығып, қызғанып талпындық шын мәнісінде деп ойлаймын. Ауылға барғанда халық
Нағима маман ба деп сұрайтын көрді. Иә, бірінші Нағиманы айтатын. Экран телевидение десе, бірінші Нағиманы айтатын еді ғой. Сондықтан да ол кісілерді ұмытпаймыз. Ортамызда ұстаз, профессор Жеңіс Исалы Маманбаев деген ағамыз отыр. Қазақ журналистикасының тарихы бойынша диссертация қорғады. Бүгін 30-ға жуық ғылыми мақалалар бар. Өте бір сондай жанып тұрған журналист ағамыздың біреуі. Сондықтан шәкірттер, бүгінгі біздің журналист шәкірттеріміз осындай адамдардан білім алып атқанына мен қуанамын. Көп дайындаған сюжетіміз, материалдарымыз сол екі басқұз. Ең бірінші баса басқұ, үшін Грездова, мен сондай тарихы көз алдымызды өткен. Солда Әлібек Мемәзович, ол кезде төраға, біздің гостелеріне операция ритм. Өте күрделі, күрделі, маңызды сондай бағдарлама, сонда көмбіріңіз олдайды. Үлкен бұрғы, бір вагон болып келеді, бір вагон. Операторы бар, бірнеше телевизия несі бар, режиссер, бәрі-бәрі. Сон бір вагон отырып келеді. Оның арқасын салды. Да, сонда бір ай бұрын дайындаймыз. Жатақхана, тамағын бәрін. Сонда қасында бір 15 күн жүреміз. Жәйіміз, Рис Москвадан талай министрлер келді. Министр, солдан соң алдында нақты сұрақ қояды. Облыстық телеарнада талай жыл еселі еңбек еткен Ғалия Балтабай өзекті мәселелерді көтерген ардагер журналистердің бірі. Қазақтың жаутан көз жетімдері, қам көңіл қарттары мен айықпас дертке ұшыраған балғындар. Осы тектес қоғамдық проблемалар оның тілшілік қызметіндегі басты бағытына айналды. Ал телеарна ардагері Жеңіс Маманбаев өзінің журналистік жолында көрген білгенін, өмірден түйгенін қазіргі студенттердің бойына сіңіруге тырысады. Жоғарғы оқу орнында білім беретін ол болашақ журналистерге өжет, батыл, өткір тілді, ұтқыр ойлы болу керектігін айтады. Бүгінгі телевизияға не жетіспейді сіздің ойыңызша? Біріншіден, екінші, енді айтамыз ғой, қазақ журналистика демократиялық жолға түскен, бірақ та ол жолда әлі ақырын-ақырын келе жатыр. Сосын көбіректеу аналитикалық материал болу керек. Аналитикалық. Сонда енді мынаны алсақ, хабарды алсақ, басқа каналдарды алсақ, аналитикалық аз аналитик. Сол өйткені көрермендер тек қана ақпарат алмай, бірден ойлану керек, ойлану керек. Ну, әрине, өз пікірін, өз көзқарасын басына салмай, көрсету керек. Сосын көрермендер өздері нәтиже шығарады. Қазмудың журналистика факультетін бітіріп, 1983 жылдан бері Павлодар облыстық телерадио комитетте редактор, аға редактор, директордың орынбасары қызметтерін атқарған, 2007 жылы облыстың танымал әйелдері кітабына енген көрермендердің сүйікті журналисі Ақмарал Сағымбекқызы Сағымбекова ортамыз. Ақмарал Сағымбекқызы, өзіңізде сіз. Бүгінгі шара керемет ұйымдастырылған, өзгеде жарық көрініп отырған үлкен бір дүние болады деп ойлаймын. Облыстық теледидар дегеніңіздің өзі бір үлкен қайнап жатқан бір адамның күре дамыры сияқты дүние. Бір жылда мысалы 46-дай хабарлар эфирге шығатын болды. 46 хабар дегеніңіз бұл деген күнде жұмыс істеу, күнімен түнімен жұмыс істеу деген сөз. Онда енді редакторлар да көп болды. Енді мен келген кезде БТК-м деген камерамен жұмыс істедік. Ол камера дегеніңіз командировка шықсаңыз, сіздің жаныңызда 10 шақты адам жүреді. Оны сіз жұмыс істей алмайсыз, инженері болады оны. Ол дөп-дөп чемоданмен жүреді, өзің сыймай отқан машинада ол чемодан тұрады. Мен режиссер, оның көмекшісі, одан кейін осветитель болатын да? Осветитель, журналист, осы бір ауылға бір команда барады ғой енді. 15 шақты. Сондай үлкен-үлкен адамдармен жұмыс істедім, жаңағы техника кішкене қиындық келтірді. Одан кейін ақырын-ақырын көшіп-көшіп сандық цифрлық техникаға, технологияға көшіп, қазір бүгінде жұмыс істеу оңай деп ойлаймын. Мына жас журналистерге айтарым. Енді мен өзім жұмыс істеген кезден бір қызықты нелерді айтсам, ең бірінші мен съемкаға бардым. Ет комбинатына. Ет комбинатына бардым. Ешкім маған былай істе, былай істе деген жоқ. Өзім бардым, жаңа түсіріп әкелдім. Енді озвучка деген болады ғой. Жаңа озвучкада анау неге қарап
түсірбәкеген бейне көрінікке қарап алып өшке жасау керек қой. Сонда мен өзім әлі есімден кетпейді, күлкім келіп жаңағы бұлай ет тартқыштан ет түсіп атса, мен айтып қой, мынау ет тартқыштан түсіп келе жатқан таллин үші жоғы деп. Ен дасылов, анам бәрін айтып отырым да, анам олай емес қой, сен кен бәрін жалып айту керек қой. Мен айтам, мынау ет тартқыштан түсіп келе жатқан таллин үші жоғы деп. Соны әлі күнге де ойыма түсіп күлемін енді. Одан кейін енді ақырын-ақырында сылдық. Енді не деймін, жақсы-жақсы адамдармен жұмыс істедім. Зәруап Жанна, менің режиссерім Жанна Туяқова жаны жүрмін. Гүлнәша Әбішева деген үлкен-үлкен режиссерлермен жұмыс істедім. Бұл телехабар дегеніңіз, телесюжет дегеніңіз журналистің адам қолынан шықпайды, оған қатысатын адамдарды білесіндер, болашақ журналистер, режиссер, монтажер, звукорежиссер, журналист. Соның бәрі қатысып... Менде жұмыс істедім. Иә, айтам қазір. Бір қазанда қайнайтын болды. Қайнап шығатын үлкен дүние, бірақ басында журналист отырады. Журналистің көңіл күйі, журналистің алғырлығы, журналистің ізденпаздығы жаңағы қазанда қайнағаннан ішінде өзі жаңа шығады ғой. Журналист алып шығады енді. Дегенмен көркемдік жағында басқалар қадірлейді. Енді мен Жұмасейіт Қоғабайұлының қол астына келдім мен, бас редактормын. Сонан кейін ол кезде приватизация деген шықты. Осы жаңа ашылды, керемет дүние. Соны 40 минут прямой эфирге кім шығады деді. Өзім жаңа ғана келіп отырмын, мен бір екі апта болды ғой деймін. Сонан кейін ешқайсы үндемейді адамдар. Сонан мен намыстанып, баяғы журналист деген бәрін білу керек, мен шығамын дедім ғой. 40 минут. Студияны білмеймін де. Мен студияда микрофон қалай тұратынын, кім қайда отыратынын білмеймін. Мен шығарамын деп. Мен өткіземін деп. Сонан Жұмасейіт Қоғабайұлы маған сенімсіздікпен қарайды. Мен дегенмен өзім енді сол енді алып шығамын деп ойладым, бірақ жүрегім дұрыс жаңағы кімге барып бердім? Әлібай онда, Серікбай Борисович. Сол кісіге барып сұрақтарды берген болдым, айттым, бүйтін дайындалдым, мен кешке қарай шығайық дедік. Мен қолыма осын қағаз алып шықпайтын журналистпін. Менен үйренсеңдер де үйренбесеңдер де. Мен студияға келгенде менің қолымда ешқандай қағаз болмайды. Ана кісінің атын білемін и солай шығамын. Сонан кейін кешке қарай отырмын. Үмітжан Садуова режиссер, ол кісі маған енді қара жерге бар десе, маған былай киін, былай шық деген жоқ. Сағат 6 болған кезде жүр студияға деді. Студияға бардық, бірге Жұмасейіт Қоғабайұлы келді. Сен сценарийің қайда дейді маған. Мен айтамын, қандай сценарий? Өй, енді 40 мың шығасың ма, жазып былай сөздерің қайда дейді. Мен айтамын, менде сөзім жоқ, қағазым жоқ. Бұл кісі деген маған ұрысып кетті ғой эфирдің алдында. Мен айтамын, алып шығамын мен, дейтін бұл кісі айтты. Кет бар, мен инфаркт боламын деді да кетіп қалды. Үйден көремін мен, мынау сұмдық қой деді енді. Мен ғана Әлібай қана болды. Ол кісіге білдірген жоқ, мен бірінші шығатынымды. Баяғым өзімше өзім Борисович дайын деді, мынау шашымды жөндеп алайын, бүйтейін мен ішімнен қорықтым. Содан кейін сол 40 минутта алып шықтым. Сұрақ бәрі орнында, керемет болды хабар. Мен бірінші тікелей эфирге шыққан хабарым. Содан кейін енді басқа да хабарлар болып жатыр ғой. Намыс жеңді ғой. Намыс жеңді, иә. Мен ойлаймын, журналист деген бәрін білу керек деп ойлаймын да, қожекеевтің шәкіртімін ғой. Иә. Иә, сондықтан сондай хабарларды жасадық. Керемет хабарлар біздің студияның, телеарнаның мұражайында деп ойлаймын, сақталған шығар деп. Сонан кейін енді өздеріңізге белгілі өзім авторлық бағдарлама. Мынау Павлодар облысында авторлық бағдарлама мен бірінші бастадым. Менің авторлық бағдарламам Келбет болды, өздеріңіз білесіздер. Одан кейін Ауыл және адамдар. Енді басқа хабарлар толып жатыр, оны мен отырған жоқ. Мен сәрсенбілік алақай деген хабарды 16 жыл қайдан балақай. Мен өзім үлкен, мен баланы қайтемін деген жоқпын. Балалармен 16 жыл жұмыс істедім сәрсенбілік алақай. Соң кейін айналайын анашым толып жатыр хабарлар. Енді жетім балалар туралы, жетім көрсең жебей жүр деген хабарым менің республикада бірінші орын алып, Филипп Моррис сыйлығына ие болдым мен. Конференцияға қатысқан студенттер телеарна ардагерлері өздеріне үлкен әсер қалдырғанын жеткізді. Айтуларынша, журналистердің ұстанымдары, жас кезіндегі бастан кешірген естеліктері олар үшін ақыл кеңес, үлгі өнеге болып отыр. Ол кісілер жаңағы жас кезінде өткен естеліктері, журналистің жаңағы ұстанымдары бізге үлкен ақыл кеңес болып, жүрегімізге түбінен орын алып жатыр.
өмірде түйгендерін, мамандықтың қиындықтарын және қызықтарын бізге өмірдерінің бір үлкен естеліктері ретінде бізге, біз оларға қызға да, қызғана да қарап отырмыз жаңағындай. Олардың бізге берген әсерлері өте жоғары деңгейде деп айтуға болады. Бүгінгі Қазақ телевизиясының 60 жылдығы атты конференция қатысып отырғаныма өз басым өте қуаныштымын. Өйткені біз болашақ журналист, осындай журналистика мамандығының жілігін шағып, майын ішкен ардагер журналистерден үлгі алып, ол кісілердің өмір жолындағы қиындықтары мен қызық тұстары ол кісілерге бастан кешсе, біз үшін ол тарих үлгі-өнеге болып қалады. Сол себепті ол кісілерден қазір міне тәжірибе жинап отырмыз деп білемін. Біздің ортамызда Зәру Әбжанқызы, Зәру апамыз отыр. Бұл кісі мінекей анау 70-ші жылдан бастап, я 30 жылдан аса режиссерлік қызмет жасады. Мен мына телевидениеге 70-ші жылдан осы пенсияға шыққанша дейін қызмет жасадым. Сондықтан енді осы отырған мынау Ақмарал, мына Ғалия, осы журналистердің мына Гүлжанат, енді көптеген мына кім Жұмасейіт Бижанов ағаларымның хабарларының, көптеген хабарларды сол эфирге мен беріп жүрдім. Ол кезде мынау әлгі плен нелер әлгі үлкен-үлкен бабина, мынандай әлгі БТКам деген болды, кадр 103 деген болды. Олардың бәрі ескірген, оған мысалы әлгі метка қоясың мысалы. Бір сөйлем біткеннен кейін екінші сөйлемді мысалы алатын жерін аласың. Оның келіп оның барлығын біріне-бірін жалғастырасың. Сол кезде ол тұрмай қалады, ол жүгіріп қашып кетеді. Оны қайта нетеміз. Сондай-сондай қиыншылықтар біздің немізде болды. Жұмасейітпен бір күні хабар жасадық. Әлгі олар маған айтады ғой, жарайды осылай сценарийін береді, Ақмаралдар, қатырамыз дейді бұл кісі маған. Қатырамыз. Зәрулжаныңыз деп қойыңыз, қатырамыз дейді. Мен әлгі хабар енді 5 минут па, 2 минут па сондай сюжеттерді жасап қоямын. Сосын бір күні Жұмасейіт келді. Иә, Зәрулжанна, қалай, бәрі даяр ма? Даяр, міне көріңіз бәрі. Әлгіні көрсетіп, бір уақытта маған айтады, сен мына жерде бір мынандай сөзді алып тастапсың, ол қайда дейді маған айтады. Енді ол қайда болғанда мына жерде корзина тұрады. Мына жерде мынандай пленка, қара пленка, анау жазу жазылған пленка, ол кішкене сарғыштар пленка. Енді мен айтамын, мынаның ішінен мен ана сөзді қайдан табамын? Сондай бір қызықтар болғанда. Конференцияда телеарна ардагерлеріне студенттер тарапынан сауалдар да жолданды. Телевизия саласының дамуына сүбелі үлес қосқан азаматтардың бастан кешірген қызықты естеліктеріне қанық болған жастар өздерінің жылы лебіздерін де білдіріп жатты. Студенттер осы тектес кездесулер жиі болса екен деген тілектерін де жеткізді. Журналист деген бұл авангард, кетіп бара жатқан кеменің тура маңдайы бұл кісілер. Сол жерге ешкім қоймайтын сұрақтарға барып қойылатын дүние. Екіншіден қарасаңыздар, жалпы журналистика деген ғылым жоқ. Себебі журналистиканың бармайтын, кірмейтін ғылымы жоқ. Өткен жол жансы деген мен жас журналистер сұрап жатыр. Қандай журналист жақсы деп менен сұрайды. Мен айтам, ұлтқа қызмет ететін журналист қана жақсы. Ең бастысы осы. Біздің ұлтқа, болашақ келешекке, сондықтан келіп жатқан жасы қадамдарыңыз расында да ұзағынан болғай, келіп кетіп жүріңіздер. Қай жерде болсаңыз да, қазақтың бір жақсы сөзі бар, қазақ айтады, шетке ауыл көрсе, ортаңға ауыл шет дейді. Ақыл айтатын сіздер болмасаңыздар, тәк деп тоқтататын, біз өз сөзді тыңдайтын халықпыз, сөзді ұғынатын. Және журналистика бүгінгі формат, бүгінгі ұсыныс мүлдем басқа. Жаңалықты алдын алып шығу деген дүние бар. Жаңалықты көрсету де соңынан. Біздің мысалы аягөзге жағдайға қарасаңыз, біз ылғи да соңында қалып қоямыз. Сол жерде тұрып, Құдай ау деп ойлаймын, сол жердің бір журналист болып, ертең былай болады деп айтуға. Бүгінгі жағдайы тұр осы тақырыпта. Журналистиканың ең басы ол өмір. Сол өмірдің ішінде сіздердің де жаңа сол жас қанат, жас тұяқ жолдарыңыз болғай. Сіздерге рахмет. Бүкіл қазақ ұлтының үнімен құлағылығын Қазақ телеарнасы жаңа досжан айтпақшы, мына жастарың үнімен біз тағы да келесі бір 60 жылдың асқарында кездесуге жасын. Ертіс Баян өңірінің тарихы жазыла берсін, халық үніне жете берсін деп аяқтайық. Ал енді ардақты ардагерлеріміз, аман болыңыздар, әрдайым сіздерді осылай ортамызда көрейік. Иә, жастарға айтар әңгімелеріңіз таусылмасын. Сол сіздерге де ақ жол тілейміз. Осымен біздің бүгінгі хабарымыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Қош сау болыңыздар.